Эфирде республикалық радиодың ноғай бөлігі. Күн жақсы болсын бәлі елдослар. Заман сөйле 12 сәт 10 дақиқа. Басылайымыз ата юртым алтын бесік деп аталған бізім радио беруімізді. Насыпхан Дауылова өмір яшау бойынша оқытушы болып істеп келе атыр. Әлбетте оның бас деп құлық еткен еллары қыралымыздың әм халқымыздың қиын әм ауыр заманларына рас болып келген. Кенемде Насыпхан Дауылова сол еллар бас деп құлық еткен елларым әңде қуанышлы әм нәсіплі еллары болып қаладылар. Оқытушы өзімен айқасқан басқа, яңы құлыққа түскен келген яс оқытушыларға өз ярдамын етіп тұрады. Айтып озаяқ, Насыпхан Дауылова Қарашай Шеркеш Республикасының Ілімі Тергеу институтына көп күшін білімін дайын беріп тұрған. Ол жоғары кеспілі категориялы оқытушы. Насыпхан Дауыловадың көплеген мақалалары «Ноғай дауысы» газетасының бетлерінде баленшегере баспаланған. А бүгін болса оның «Егіттің ордені» деген мақаласын тыңламаға шақырамыз. Яшаушыларды бөлді есіп дауыл ел, қара түтін билеп алды аспанды, қауфылықта, қауфылықта туған ел, ауыр хабар оқтай болып қадалды. Еркін юрттың ортасында Владимир Ленин атлы орамның күнтуары яғында ауылдың ескілі икон қабыры орнасқан. Оның күнбатар янынан орамға қаратылып, 1941-45 иллардағы ұлы аталық соғыста туған елді гитлершілерден қоршалауда өлген егітлердің ем 1945 илда соғыстан ең өмен қайтқан 147 қызыл әскершіге естелік салынған. Естеліктің қабырларына егітлердің атлары алтын әріплермен жазылғандар. Естеліктің қасынан озаятқан бір әдемде оның янында тоқтамай, ерек елуін қалдырмай кетпейді. Бұ бәрісіне де баға әмкие. Ильяс Игалиев Джемалиев ауылына еңумен қайтқан ауылдасылары Әзиз Дауловтың, Юнус Суюновтың, Абдулмалик әмі Юсуф Атуовлардың, Меджит әмі Әзиз Баймурзовлардың, Юсуф Алабердовтың, Умар Мхетседің, Меджит Узденовтың, Салим Асан, Суюн Хусин Шахим, Юсуф Абишевлердің әм басқаларының бірісі еді. 1999-2000 оқу елінде 9 май байрамының алдында Еркін юрттың кешкі школасының 11-12 классларының оқушылары егітліктің даңқылау деген темаға бағыслап, класстан тыс амалама озғардылар. Дерісті оқытушылар Джемалиева, Киракосова әзірледілер. Амаламаға қауға әміс ветеранлары Джегапиров, Айтакаев, Киселев, Джемалиев, Узденова, Абишев, Әлғайтаров ән басқалар шақырылған еділер. Дерес қауғалық тергеуден басланды. Оны озғармаға Джемалиевке тапсырдылар. Ол әрбір сөзіне үйкен мәне беріп, сөйлегенді бұлай деді. Узденов Осман Хаджимурзаевич. Узденов Осман Хаджимурзаевич 1904 жылда Еркін юртта туған, қауғада егітлікті, аталыққа, алалықты көрсетіп, 1942 жылдың 4 февралінде Днепродзержинск қалада яудан қошалауда үлгін. Дауылов Әзиз Мұстафович. Дауылов Әзиз Мұстафович 1896 жылда Еркін юртта туған, кішке ердің қоршалауда қатынасқан. Бәтір қалалар Севастополь, Новороссийстің, Симферопольдің, Керчьтің дұшпаннан босатушылардың бірісі болған. 1945 жылда қауғадан туған ауылына еңумен айтқан. Соғысларда болған яраларынан 1953 жылда үлгін. Әлғайтаров Яхья Зекерияевич барман. Агурлиев Юсуф Шабанович. Агурлиев Юсуф Шабанович 1941 жылда қауаға кеткен, 1943 жылда белгісіз ойылған. Межева Қырымхан Баубековна. Межева Қырымхан Баубековна 1928 жылда Еркін юртта туған,
Кувы и Кунхалк деген бірлескен партизан отрядының 2032 қауғалық бөлігінде разведчисы болған. 1942 жылдың 28 августында атасы Баубек Исмаилович Мижевпен бірге соғыслардың бірісінде өлген. Амаламадың кезуілі кесегінде ветеранлар өзлерінің қауғада көрсеткен егітіклері ақында хабарладылар. Оқушылар амаламадың темасына келіскен ерлар ерладылар, ятлаулар айттылар. Туған елге алалықларын аңлаттылар. Яуға тастан да берік болаяқларын ант еттілер. Туған елімізді яудың өлетінен сақлауда тек еркін юрттан Евсей хуторынан соғыс майданларына қайғадар адамдар өліп қалдылар. Қайтқанлары да қауғадың язасынан арамызда тая берділер. Бүкінлерде екі юртта бір ветеран да қалмаған. 50 жылдан ел яңырар дейді халық. Ұлы аталы қауғасы құтылғаны 70 жыл толды. Арқадан арқа ауысып халық та түрленді. Ама қайғадар еллар осалар да қауғадың яралары бітпейділер. Илияс Джемалиев фронт елдасыларына айлақ алал еді. Ол 10 жылдың бойында Евсей М. Еркін юрт ауылларында қауға МС ветеранлар советін башылады. Ел сайын еңу байранның алдында ауырып ятатаған ветеранларды еңу күнмен құтлайтаған еді. Яслайынан ұлы аталы қауғасында қатынасқаны көп еллардың ұзағында еткен ауыр құлықлары саулай тұқымының яз алғанын Ильястың ден сауғына ұлғайттылар. 50 елдің ұзағында янымда сенімлі дерегім болған әдемнің дүнияда йоқ екеніне инанмайман. 1943 жылдың 10 сентябрінде туған елді гитлершілерден сақламаға Ильяспен бірге Еркін юрт ауылынан оның тенглері Хусин Даутов, Ибрагим Агурлиев, Адил Халттан Асанби Бирабасов кеттілер. Сол күн Ильясқа 17 яс толған едім. Оның қауғада өткен ауыр еллары бұлар. Еркін юрт Невиномыск, Дондағы Ростов, Украина, Польша, Германия. Ильяс 369-шы зенит-стрелок артиллерия полкына түсті. Қысқа заманың ішінде ол өзінің қауғалдық елдастары Алексей Басовпан, Иван Горбенкоман, Сергей Жуковпан, Николай Сумихинмен, Петр Черковпан, Михаил Барзенкоман зенит артиллериясын бәрі операцияларына үйренді. Бізім 369-шы зенит-стрелок артиллерия полкымыздың батареяларына бөлініп, Берлинге барып тоқтайтаған темір елді дұшпанның бұзғышылауына сақлайтаған едім. Сол елман түрлі поездлер юретаған еділер. Олар қызыл әскерге азық түлік, сауыт садақ, әскершілер әкететаған еділер, деп ескеретаған еді ветеран. 1944 жылдың декабрінде полк фронтқа қарап ел алды, әм Украинадың Переомышыл деген қаласына келіп тоқтады. Қалады яудан босатау үшін қаты соғыс барды. Бұл соғыс ақында Ильяс бұлай хабарлайтаған еді. Бірден самолетлардың күшлі уылдаулары есілді. Олардың қайсы яқтан келе атырғанары біз тек аңладық. Арасы көп кетпей, самолетлар күн батар яқтан көрінділер. Олар немесілердің мистер Шмидтлері еділер. Обырғысылар қайдай мұратпан келетірғанлары белгіледі. Батереяды шашпаға, солдатларды өлтірмеге, темір елді бұзбаға, келеткан поезды рельслерден шығарып от бермеге. Ама фашистлер мұратларына етпеділер. Біз самолетларға юқылап келмеге амал бердік. Командиріміз атыңыз дегенлей, самолетларға қарап отты құйдырдық. Басқа батареяларды топларды құйдырып бастадылар. Үшінші кере атылған топ Ильяс Джемалиевтікі болған. Ұзаққа кетпей самолет құйын естіріп, уылдап келіп ерге түсіп атылды. Кеше мен күндіз қарысқандай болып, ақыр заман айланды, ерде, көкте, қара түтін мен қызыл ялынман қапланды. Төгірік яққа ұшқан топ, ұшқынлары қанман қарысқан топырақ бетлерімізде егесті, қоларымыз сыдырылды. Артта келе атқан самолетлар соғысқа кірмей қаштылар.
«Илюша», деді Ваня Горбенко, «бұын қара қашлыды уатқанның бір сыры бар болар». «Бар», деді Ильяс, үшін яуап беріп Петя Чирков. «Оның ясыртыны аталық қалалық, ұсталық шыдамлық. Тағы да келсіндер, итлер, кереклерін берерміз», деп қосты Коля Сумихин. Ильяс ұзақ қауға йоларында аялы туған ері халқы үшін дұшпанан тағы да көп кере яғаласқан еді. Мысалы, 1945 елдің январь айында фашист Германияның Польшада орналасқан Освенцим деген концлагерінде тұратаған тұтнақшыларды босаттылар. Өкіметтің бас командующі Иосиф Сталиннің бұйрығымен оны босатуда Белоруссиядың, Украинадың сайлам әскершілік кесеклері қыралымыздың әскерлерінің басшылары қатынастылар. Айтпаға олар СССР-дің батырлері Жуков, бірінші Беларусь фронтының командирі Рокоссовский, 65-ші армияның командирі Батов, армияның генералы Иванов. Польшаның ерінде Джемалиев Яуман қауға тәтаған 369-ші зенит стрелок артиллерия полктың батареяда қатынастылар. Сол әдем ұрывының тарихында болған, оны көздерімен көрген қайғылы затын ақында Ильяс бұлай хабарлайтаған еді. Меканның ішіндегі әлсіз әдемлердің көбісі юралмайтаған еділер. Олар бізді көргенде сүйінгеннен шуылдасып елат, бізді құшақлап басладылар. Біз оларды қолларымызбен көтеріп, тысқа шығардық. Машиналарман әкетіп, Львовтың Минсктің больницаларына орналастырдық. Көзіңмен көрмесең ондай зықыларды күші еткен нәлет басқаға шектіреді деген хабарға инанмаға қиын. Ахирет азабы деген еште сол болар. Ильяс соғыстан бос болған тақиқыларында үйіне хатлар жазатаған болған. Олардың бірісінде ол бұлай білдірген. Күн яқшы болсын балы, анам, әптелерім, Мәрием, Кокой, менім қоңырау сесілі жиенлерім Софья Эмроза, сізді 1945-ші яңы елман құтылайман. Бұ бізім қызыл әскершілердің қара юзды немесілерді еңе ек еліміз. Кәми, Кокой, сіздің әмәрі Тагановадың маға язған қатларыңызды алдым, яшауыңыз саулыңыз ақында хабар біліп сүйіндім. Кәми, біз бүгінде яудың шапқынлық етуін еңдік. Гитлердің әскерлерін шашлиятырлар. Бүгін қауға етілген ерді бізім 369-ші зенит стрелок артиллерия полктың 3 батареясы немесілердің кереклерін таптылар. Польшаның Краков қаласы үшін бір күннен артық соғыс барды. Ол бізікілерге де немесілерге де йойыма келді. Яудың көп әскершілері қырылдылар. Оның 9 миссер Шмидтіне М-11 танкіне от бердік. Немесілер қаладан қашпаға амалсыз болдылар. Біз еңейік біз, мені сақлаңыз. Көріскенше күн яқшы болсын. Сізге сағынышман, Ильяс Краков, 1945 елдің 1 январі. Ильяс Игалиев Джемалиев өзінің полкыман кішкі юртларды санамай, Украинадың Перемышл, Станислав Дрогобич, Польшаның Люблин, Сандомир, Катавице, Краков деген қалаларын немесілерден босатудан қатынасқан. Ол 1945 елдің 24 февралінде көкірегіне яраланып, Краковтың госпитальдерінің бірісінде емленген. Аяқ үстіне тұрған соң, яғни өз полкына қайтқан. Полктың штабы Германиядың Дрезден қаласына көшілген еді. Польшаман Германияның мажасында Краковтан ұзақ болмай, 1945 елдің май айының 9 күнінің таңында қызыл әскердің бөліклері ішінде біздің полктың батареяларда болып, яудың әскер қалдықларыман көшлі соғыс еттілер. Ит өлерде құтырар дегенше, гитлершілер інілерінде бе құтырған еділер. Қаптырлыс құтылды, енді біраз мызғайық дегенде ауада тревога басланды. Соң ян яқтан қауға құтылған еңу, еңу деген қуанышлы сөзлер естілділер. Ауада салют атулары ярқ еттірділер. Біз де бір-бірімізді құшақлап, ура, еңу, яслар, еңу деп сүйіндік. Деп ескере таған едім, Ильяс өзінің сау яшауына тең болған бұ нәсіплі күнді.
Ялғыз олы Ильясты үйде айдан аянып, күннен қызғанып өстірген қарт анасы Нұрхан Джемалиева сақлай еді. Ұлы аталы қауғасы құтылды, ама Илья Джемалиевтің қызыл әскерден 5 ел қызмет қылу болжалсы құтылмаған еді. Ясәден өз борышын Украинадың Львов қаласында толқырмаға керекле болды. Үйінен шыққаны 8 ел дегенде Ильяс отяғасына 1950 елдің 8 сентябрінде елді. Етілген егілік мұтылмаз дегенше 2001 елдің 25 майында Ильяс Джемалиевтің атын өз орамына беруге бағысланып, оның қаралдысында қайғылы митинг қозды. Ол амаламаға Ноғай дауысы редакциясынан, Қарашай Шеркес телекомпаниясынан, Ноғай радиосынан, Ерлі муниципал түзілісінен, Рехабіл халық білімлендіру бөлігінен келген қонақлардан басқа болып, Ерлі школадың оқушылары, оқытушылары, қардаш қауымы тең достары елған еділер. Митингті орта школадың оқытушысы Суюнова ашты, әм сөзді Еркен Юрт ауылының сол елдағы муниципал түзілістің башысы Ала Бердавқа берді. Ильяс ағай бұл сыйды сау заманды көрмеге тиесіледі. Біз оны еңі күні юқлатқан егіттілердің бірісі деп сайтаған едік. Ол айлақ түз ниетлі, турашыл, тиісізлікті, намартылықты сүймейтаған адам еді. Біз онымен бірге көплеген социалық сұрауларды шешкеміз. Ауылдасылары үшін янаур итаған адам еді. Ауылдасылары Ильяс Джемалиевтің атын жүректерде ярық естелік етіп, сақлаяқларды деп сенемін. Өзі яшаған орамға Ильяс Джемалиевтің аты хайырлысымен берілсін, деді өз сөзінде Ануар Алабердов. Ильястың жиені Мадина Керейтова бұлай деді. «Йыллар, йыллар, неге сіз бұлай асығасыңыз?» деп заманнан сорағым келеді. Атайымның әлі де шейек суы да, көрек күні де бар еді, ама қауғада яраланған көкірегі өз ақында білдірмей қалмады. 2001 елдің 2 февралінде Черкестің республикалық больницасында атайымның дүниеде шейек суы таусылды. Ама оның аты өмірлерге яшаяғына сол күн Ильяс Джемалиевтің атын өмірлендіруге елған халқ айтты. Егіттің аты гранитке, ән темірге язылды. Ильяс әскерден қайтқан соң бір күнде бос ұлтырмады. Құлық етті, еркін юртты, Ленин атты колхозда кладовщик, элеваторда складтың тамадасы, совхозда автогараждың диспетчері болып істеді. Көп еларын ұзағында ол совхоздың ғаз хозяйствасын башылады. Ол 1965 елдан баслап, 1980 елға дейін Еркен Юрт ауыл советінде депутат болып сайланып тұрды. Халықтың онда жоғары сенімін намыслы ман ақлап білді. Ильяс 1986 елда пенсияға шықты, ама үйінде бір күнде тыншайып ұлтырмады. Сол оқ елда Шахим Абишев екеуі Ямағаттан ақша еп, Суын Капаев атлы орамға межет салдылар. 1992 елдан 2001 елға дейін Ильяс Еркен Юрттың қауға МС ветеранлар советін башылады. Сол заманда ауылда 76 қауға ветераны бар еді. Олардың бірісі Рамазан Курманакаев, Түрк Пихубиев, Амин Матакаев, Алексей Емфилип Самойленкалар, Абдулла Есемесов, Тоған Узденов, Алыс Уралдың қауғалық заводларында құлық еткен Медине Атуова, Шайдулла Бекмуханова, Залым Емқырымхан Мамбетовлар, Пашахан Батралиева, ем басқалар. Өкінішке бүкінге олардың бірісі де етпедім. Ятқан жерлері ярық болсын. Илья Джемалиевтің карлеу мен Еркен Юрт ауылының Құбыла Күнбатар мажасынан Адырадан бастап Евсей хуторының Күнбатар сырт мажасына дейін екі юрттың су алатаған жерлерінен озатаған терен емкен енде қазылды. Енді екі юрттың да үйлерін, бақшаларын су алмайдылар.
Туған елімізді гитлершілерден сақлағаны, ем соғыстан соң халқына еткен алал ісі үшін Илья Жемалиев Үйкон аталы қауғадын екінші дережелі орденімен 1941-1945 жылларда совет халқының Үйкон аталы қауғада Германияда еңгені үшін Георгий Жуков 1941-1945 жылларда Үйкон аталы қауғада еңуге 20 жыл, 1941-1945 жылларда Үйкон аталы қауғада еңуге 30 жыл, СССР-дің сауытлы күшлеріне 40 жыл, СССР-дің сауытлы күшлеріне 50 жыл, совет әскерінің М-флотының 30 жылдығын Үйкон аталы қауғада еңуге 25 жыл деген омырау белгісімен Үйкон аталы соғыста еңуге 50 жыл, іс ветеранын Ленин туғанны 100 жылдығының сыйына деген медальдермен сауғаланған. Жемалиевтің үйінде оның әскершінік әмқұлдық сауғаларымын, бірге Борис Елсиннің, Владимир Путиннің, совет әскерінің генералы Говоровтың, СССР-дің сауытлы күшлерінің министрі Гречкадың, ән басқаларының өкіметлік байрамларымын құтлау қатлары сақланадылар. Қарағайдан сабынар қайыр болған қобызым. Қара қойдың үйінінен үйріп алған қобызым. Атайымның белінен қалып киген қобызым. Қызыл терек ағаштан ойып алған қобызы. Ай-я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 й
Бәлі ұлыслар, сонман біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.